Құрметті оқытушымыз, құрметті оқытушылар, жас ғалымдар, бүгінгі мінекей қазақ ұлттық аграрлық университетінің жас ғалымдар конференциясына қош келдіңіздер дегенімізге. Мінекей бүгінгі конференцияның негізгі мақсаты еліміздің ертеңі болар жастарды тәрбиелеу. Негізгі мақсат осы қазақтың білім мен ғылымының қара шаңырағы қазақ ұлттық аграрлық университетінде жыл сайынғы дәстүрлі конференция өткізіп отырып, осы конференцияның бірдегі осы жас ғалымдар конференциясы бүгінгі отырған. Осы жыл басынан бері, оқу жылынан бері жастардың және ректораттың қолдауымен, негізгі жастарға деген қолдауымен осы төрт конференция өткізілген болатын. Осы тағы да осы көктемгі конференция осы биыл өткізіліп отыр. Екі конференция барысында негізгі жұмыстардың барлығы жақсы айтылды. Екі ветеринария саласы болсын, агрономия саласы болсын, су ресурстары болсын, барлық тақырыптар осы ауыл шаруашылығына қатысты тақырыптардың барлығы қамтылды деп ойлаймын. Енді тек қана бүгінгі жастар, осында отырған біздің белсенді студенттеріміз бар, болашақ магистранттарымыз отыр, осылардың барлығы кешті докторанттарымыз баяндамасы да неге отырған жастарымыз осы жасалған баяндамалардан өзіне керекті мәліметтерді жинап, болашақта диплом жазу кезінде және магистрлық диссертациялар жазу кезінде пайдаланады деген ойдамыз. Негізгі сонымен қоса осы бүгінгі жастарға артатын зор. Негізгі мемлекеттің мына соңғы қорытынды сөзді мына сөзбен аяқтағым келеді. Мағжан Жұмабаев ақынның арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты мен жастарға сенемін деп сол кезде 20-шы ғасырда Мағжан Жұмабаев айтып өткендей, мінекей 21-ші ғасырдың жастары, бүгінгі жастар біздер мен сіздер осы қазақтың білімі мен ғылымының қайнар көзі болатынымызға барлықтарыңызға сенімдер сөйлеймін.